Биыл елордада Астана медресе колледжінің қыздар бөлімін 4 түлек бітіріп жатыр. Бұлар 2019 жылы ашылған бөлімнің алғашқы қарлығаштары. Жалпы медреселерде оқу процесі Қазақстан Республикасының жалпыға міндетті білім беру стандарттарына сәйкес, яғни министрлікте бекітілген құжаттарға, бұйрықтарға сәйкес жүргізіледі. Шығаратын мамандығымызға және де соның ішінде квалификациясына сәйкес, әрине міндетті түрде діни сабақтар жүреді. Ол енді олардың кәсіби мамандығы болғандықтан. Және де заманауи сабақтарда өтіледі. Ботагөз мектеп бітіргеннен кейін ұлттық университеттердің бірінде педагогика және психология мамандығын меңгереді. Кейін діни білім алам деп шешіпті. Таңдауы осы медресе колледжге түскен. Отандық білімді жаңа деңгейге көтеру бәсекеге қабілетті маманға артылған жүктейді ол. Баса назар аударылатын пән ол Аллаһтың кәләмі Құран. Құран тәпсірі, араб тілі пәндері, тек қана яғни діни сабақтар емес, философия негіздері, педагогика және психология пәндерінде қатар оқимыз. Тек қана яғни бізде діни пәндер ғана өтіліп, бір жақты ғана дамаймыз, жан жақты дамуға бұнда жағдай өте жасалған. Яғни кәсіби маман жан жақты тұлға дайырлап шығады. Елімізде арнай орта діни білім беретін 9 медресе жұмыс істейді. Олар Астана, Алматы, Шымкент, Сарағаш, Тараз, Павлодар, Орал қалалары мен Ақтөбе, Алматы облыстарында орналасқан. Барлығы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы Республикалық Ислами діни бірлестігінің жеке мекемесі ретінде тіркеуден өткен. Бұл медресе колледж дегеніміз не? Медресе колледж деп атауымыздың себебі мемлекет тарапынан бекітілген, және де рұқсаты бар, лицензиясы бар, бітіргеннен кейін барып, жаңағы базада тіркелген дипломы мемлекет тарапынан кез келген оқу орнында немесе жұмыс орнында ол жарамды болған. Жалпы ол жердегі 80%, 85% діни білім беріледі. Қалған 15-20% бұл зайырлы білім. Бұларды бітіргеннен кейін не істейді? Жасөспірім ары қарай білімді жетілдіреміз десе, мысалы медреседен кейін тағы да жоғары білім аламын дейтін болса, біз Нұр-Уана университетін ұсынамыз. Бүгінде медреселер түгел колледж статусын алды. Бұнда білім алғандар жоғарғы оқу орнына түсе алады, мемлекеттік қызметке тұра алады, бастысы өркениет пен руханиятты ұштастыра алады. Тілге тиек ететін хабар, биыл медресе колледждерге қабылдау емтиханы маусым айының 25-нен басталады деп күтілуде.